Жетесовтер отбасы қаламыздағы үлгілі жанұялардың бірі. Көпшілікке өнерімен шашу халықтық ансамбль ретінде танылған бұл отбасы ата-анасының қарауынсыз қалған балаларды өз қамқорлығына алып тәрбиелеуде. Отағасы мен отанасы мейірімді жүрегімен әр балаға өз туғанындай қарап дұрыс өнеге беруді ойлайтын ағамыздың арманы да бар. Ең құнды нәрсе балаларға дұрыс өнеге, дұрыс өнер. Өнерлі өрге жүзет дейді ғой. Бұйыртса бір қобызшы, бір домбырашы, бір биші болып үлкен сахнадан көрінсе деген арманым бар да балдарыма. Енді өзімнің арманым қолымда орындалмаған, мен енді өзімнің көп армандаған армандарым орындалып келе жатыр. Бұл да енді бір Аллаға шүкір сахнадан көрінсем ба деп бұрын армандайтын едім. Әртістерді көргенде бір сахнаға шығып шіркін бір өлең айтарым еді деп армандайтын едім. Сол армандарымның бәрі үміт шайтан дейді ғой. Сол арманым орындалды менің. Ендігі арманым осы үш баланы және де тағы бес бала алайын деп тұрмын. Сол балдарды өнерге баулып бірін жақсы күресетін қылып, енді бәрі өнерлі болып шығуы мүмкін емес. Бірі боксшы болып шығып жатса, бірі күресші, бірі футболист болып шығып жатса, енді былай бір үйдің он баласы саусақ, он саусақ бірдей емес қой. Әр баланың өз несібесі мен өз жолы бар. Десек те тәрбиеге көп көңіл бөлу керек дейді Омархан аға. Тапқан бағама, баққан бағама деген бір қазақтың сөзі бар. Баққаннан болама, тапқаннан болама деген бір. Ол енді барынша ол баланы тәрбиелейсің. Енді ешкім саған жаман баласын бермейді, оны тәрбиелеп бер. Я біреу жақсы баласын бермейді, сенің балаң жаман ғой, мен ала тұрайын деп. Сондықтан да үйдің отанасы дұрыс болу керек. Үйдің әуелі ана дұрыс болу керек. Ана дұрыс болса, отбасының мәні де, сәні де, ажары да, базары бала болса, ажары әйел. Жетім көрсең жебей жүр деген қара көз қазақтың ұл қыздарына жан жылуын сыйлаған анасы Амангүл жүрегі бала десе елжіреп кетеді. Бірнеше жыл бұрын алға балалар үйінен үш баланы қамқорына алып, енді тағы бес балаға ана әке мейіріміне бөлемек. Қорықпау керек, жалпы ол жаңағы ата-ана бақытына бөлесе ол бала, сенің мейіріміңді оятса, онда ол сенің балаң, ол ешқайда да кетпейді. Сондықтан мына баласы жоқтарға да, жалпы баласы бар жетімдерге жаңағы жәрдем береміз, қол ұшын береміз, жетімдерді жетілдіріп жібереміз дейтін адамдар болса, ауларына болады. Етсеңіз ол ана төрт қабырға да телміріп, көздері жаудырып жетімдерін үйге отыру керек. Сол өзіміздің қыздарымыздың қателігінен болған жаңағы осындай сондай жетім балалар болса, біз сияқты азаматшылар қолдарынан келсе оларды тәрбиелеп, бағып, асырап Қазақстанның керемет болашағын жүруге болады ғой.